алдағы уақытта елімізде 26 алты мыңнан астам жаңа жұмыс орны үкімет инвестиция көлемі 15 триллион теңгеден асатын 17 жеті ірі жобаны бекітті онда шекізатты өңдеу өнеркәсібі саласына басындық берілген яғни полиэтилен өндірісін іске қосу азық түлік өнеркәсібі машина жасау сияқты мамандық иелері екі қолға бір күрек таппақ сондай ақ сауда мен туризмді дамыту көзделген